Биыл еңбекпен қамту бағдарламасы бойынша Қостанай облысына еліміздің оңтүстік өңірлерінен 156 отбасы қоныс аударды. Көшіп келгендердің барлығы жаңа мекенде тұрақты жұмыс тауып, жайлы баспанаға ие болды. Ең бастысы олар тапшы мамандардың орнын толтырды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Қарасу ауданы орталығындағы орта мектеп жаңа оқу жылында 4 маманмен толықты. Олардың барлығы Түркістан облысының тумалары. Көшіп келгендердің қатарында жас отбасы Бекжан мен Назгүл Кенжебаевтарда бар. Бірі бейнелеу және сызу пәнінің, екіншісі бастауыш сынып мұғалімі. Үш баланың атанасы жаңа қоныстағы тұрмыстарына разы. Бізге мұнда жағдайды айтты, қалай болатынын, үй беріледі, жаңадай. Жәрдем ақша көмек берілетін болды. Одан жұмыс орналастырды жұбайым екеумізді. Қазір жақсы жағдайымыз. Қоныс аударушыларға көші-қон шығыны үшін 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік демеу қаржы бөлінеді. Одан бөлек жан санына байланысты үй сатып алуға, жалдауға жәрдем жасалады. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы болғаннан кейін әрине міндетті түрде көшіп келіп жатқан адамдардың мамандықтары болу керек. Мамандығы жоқ болса, оларды курстар бар, соған оқытып, содан кейін де жұмысқа тұрғызуға болады. Биылғы жылдың 8 айында облыста жұмыссыздық деңгейі өткен кезеңмен салыстырғанда 0,1 пайызға төмендеген. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасына бөлінген 7,8 миллиард теңгенің 6 миллиардқа жуығы игерілген. Әлеуметтік жұмыс орындарымен, жастар практикасы және қоғамдық жұмыстарымен 5000-ға жуық адам қамтылды. 8 айдың ішінде еңбекпен қамту бағдарламасы бойынша 21,000-нан астам адам екі қолға бір күрек тапты. Қостанай облысында қай саланы алсаң да мамандар тапшы, келгендерге көмек қолдау көрсетуге әзір. Биыл болжам бойынша оңтүстіктен Тобыл өңіріне 300-ге жуық отбасы қоныс аударуға тиіс. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.